Анашымыз жылағаннан оралмас, сыр шертемін, жүрегімде ауыр тас. Ешқашанда айлар өтсін, жыл өтсін, еш уақытта есімізден жойылмас. Әкенің ақылы керек екен, таптырмас, ой сана береді екен. Алтыннан жасалған шәріпке өмірде еш нәрсе теңелмеген. Өткендерді жүректе мәңгі сақтаймыз, жылы естелікпен үнсіз еске аламыз. Біз барда, олар да бірге секілді сағынышпен аттарын қайта жаңғыртамыз. Құрметті ағайын туыс бауырлар, құда жекжат, дос жарандар, әріптестер, көршілер, көзін көрген барша жамағат. Сіздерді асқар тау әкеміз бен аяулы анамызды туған туыстарымыздың рухына бағышталған еске алу асына шақырамыз. Еске алу асы 16 шілде 2026 жылы сағат 13:00-де. Мекен жайымыз Қарағанды қаласы, Шахтер даңғылы, строение 10, Анет баба мешіті. Ас беруші Сарымбай әулеті.